Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – орманды аймақ. Бүгінгі сабақта мәтінді оқып, мағынасын түсінесің. Сөздердің қарама-қарсы мағынасын табасың. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен танысайық. Бу, булану, өрт, сөндіру, құнарлы, тамыр. Ал енді сөздерді мұқият тыңдап, дұрыс қайталаймыз. Бу, булану. Өрт, сөндіру, құнарлы, тамыр. Жақсы, балалар? Балалар, орман дегеніміз не, білеміз бе? Орман деген неше түрлі ағаштардан, өсімдіктерден, жемістерден, және түрлі жануарлардан тұратын жасыл мемлекет. Ал енді мәтінді барлығымыз бірге дауыстап оқиық. Орманды аймақтың табиғаты өте таза болады. Ормандағы өсімдіктердің тамыры тереңде жатады. Олар минералды заттарды жерден алады. Сондықтан олардың көбін емге қолданады. Орман өсімдіктері суды көп буландырады. Ағаш жапырақтарынан хош иіс бөлінеді. Олар өте пайдалы. Ауадағы микробтарды жояды. Орман топырағы ылғалды, құнарлы болады. Орманның ағаштары жиі орналасады. Олар күн сәулесіне ұмтылып, өте биік өседі. Өрт болған жағдайда ұшақ, тік ұшақтар өртті сөндіреді. Ал енді мәтін бойынша сұрақтарымызға жауап берейік. Орманның табиғаты қандай? Орман өсімдіктерінің тамырының пайдасы қандай? Және орман топырағы қандай? Ойланамыз, сұрақтарға дұрыс жауап береміз. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше тексерейік. Орманның табиғаты өте таза. Орман өсімдіктерінің тамырын емге қолданады. Орман топырағы ылғалды, құнарлы. Жарайсыңдар оқушылар? Сөздердің қарама-қарсы мағынасын жаз. Таза, пайдалы, терең, құрғақ, жиі. Ойланамыз, сөздердің қарама-қарсы сөздерін табайық. Ал енді тексереміз. Сонымен таза,
лас. Пайдалы, зиян. Терең, тайыз. Құрғақ, ылғал. Жиі, сирек. Тамаша. Келесі тапсырмамызда сөздерге сыз және сіз қосымшаларын жалға. Сөздің соңғы буына назар аударуды ұмытпайық. Жуан болса, жуан дауысты қосымша, жіңішке болса, жіңішке дауысты қосымшаларды жалғаймыз. Ал енді оқып шығайық. Құнарсыз, қауіпсіз, пайдасыз, сусыз, желсіз, бұлтсыз, ормансыз, қолайсыз. Келесі тапсырмамыз. Сөйлемдерді суретпен сәйкестендір. Сөйлемдерімізді оқып шығайық. Тоқылда құсын орман дәрігері деп атайды. Орманды өрттен қорғау керек. Менің атам орманшы. Орман өсімдіктерінің пайдасы зор. Әр сөйлемнің мағынасына қарай сәйкес келетін суреттерді табайық. Ал енді тексереміз. Бірінші сөйлем. Тоқылда құсын орман дәрігері деп атайды. Орманды өрттен қорғау керек. Менің атам орманшы. Орман өсімдіктерінің пайдасы зор. Тамаша. Суретті сөзге айналдырып, сөйлемді толықтыр. Суреттерге мұқият қарап, атауларын еске түсірейік, сөйлемді толықтырайық. Ал енді тексереміз. Өсімдіктердің тамыры тереңде жатады. Орман топырағы ылғалды, құнарлы болады. Орман ағаштары күнге ұмтылып, биік өседі. Жапырақтар хош иіс бөледі. Жарайсыңдар, балалар. Сонымен бүгінгі сабақтан не үйрендік? Жаңа сөздермен таныстық. Мәтінді оқып, мағынасын түсіндік. Сөздердің қарама-қарсы мағынасын таптық. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!